Қайырлы күн баршаңызға тоқыма сыр арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айгүл Нұрпейісқызы. Мен бүгін сіздерге бандана тоқудың үлгісін көрсетемін. Кейбір тоқымашылар бандана деп кішкентай размермен қасынка тоқып жүр. Ол қасынка банданаға жатпайды, өйткені бандана осылай тоқылады. Мойын бәрі осылай жабық болу керек. Шешіп көрсететін болсам, бандана міне тура осылай тоқылады. Негізгі тоқу үлгісі осы. Міне осы шетінен тура осы жерден бастаймыз. Үш ілмектен, мен жібім қалың болғандықтан мен үш ілмектен бастадым. Егер сіздер жіңішке жіптен тоқитын болсаңыздар, онда төрт ілмектен бастап тоқисыздар. Әрбір үш жолдан кейін ілмек көбейтіп отырамыз. Бір шетінен ғана, бір шеті осылай түзу тоқыла береді. Бұл алды келетін жағы. Одан кейін төбесін тоқып аламыз. Өзімізге қажетінше біркелкі ілмек көбейтпей. Одан кейін қайтадан ілмектерді қысқартып, екінші шын тоқимыз. Соңында бұл жерден ілмектерді іліп алып, екі шеттен ілмектер көбейтіп отырып тоқимыз. Осылай тоқып алғаннан кейін шетінен ілмектер қысқартамыз да, соңында біраз ілмекті осылай жабамыз. Қазір мен сіздерге барлығын тоқыма барысында көрсетемін. Және узорсыз бір келкі оң ілмектермен тоқылады. Керек құралдар біз. Басында ілмектер саны азырақ болады, сондықтан осындай қысқабыз және ұзын біз. Бұлар екілік біздер. Маркер және жіп. Жіп менде Қытайдың 100 граммдық альпака жібі. Енді бізімізге 3 ілмек іліп аламыз. Мен бұл жіп жуан болғандықтан 3 ілмектен бастадым. Егер жіңішке жіптен тоқитын болсаңыздар, онда 4 ілмектен бастасаңыздар да болады. 3 ілмек іліп алдым, және жіпті тоқманың жанынан алып тоқимыз. Енді осы 3 ілмекті 3 рет тоқимыз. Бір рет жіп тоқманың жанында. Екі рет. Үш рет. Үш рет тоқып алдық, енді ілмек көбейтеміз. Әрбір жолдан кейін ілмек көбейтіп отырамыз. Және жіпті үнемі екі жағынан да осылай жанынан алып тоқимыз. Бірінші ілмек тоқылмайды, одан кейін бірден осылай бір ілмек қосып аламыз. Бір ілмек қосып алдық, қалған ілмектерді оң тоқи береміз. Енді санап отырамыз. Бір рет. Және бұл іліп алған ілмегіміз осылай сыртынан ішінен алып тоқимыз. Және соңғы ілмекті де ішінен алып тоқимыз. Төрт ілмек болды. Бір рет тоқыдық. Енді екінші рет тоқыдық. Үшінші рет. Үш рет тоқып алдық осылай. Үш рет тоқып алдық, енді әрбір үш жолдан кейін төртінші жолда ілмек көбейтіп отырамыз. Бір ілмек тоқылмайды, бірінші ілмек шеткі ілмек, одан кейін бірден осылай бір ілмек іліп аламыз. Бір ілмек іліп аламыз да қалған ілмектерді осылай сырт жағынан алып тоқып екі ілмекті, және соңғы ілмекті ішінен алып тоқимыз. Жіп тоқыманың жанында. Бір, екі, үш, төрт, бес ілмек болды. Бес ілмек болды, бұл бір рет тоқыдық. Екінші рет тоқимыз. Және үшінші рет.
рет тоқып алдық, енді тағды ілмек көбейтеміз. Бірінші ілмек тоқылмайды, одан кейін. Бір ілмек қосып алдық. Да, ары қарай ілмектерді сай тоқи береміз. Ен жіп тоқманың жанында, осай жаннан алып тоққанда, шеттері өте әдемі тоқылады. Да, ары қарай тоқи береміз. Бір жол, әліп алған ілмегіміз, бұл бір, екі, және үш. Рет тоқып алдық, енді тағдан мек көбейтеміз. Енді өстіп, өз бетімізше тоқиымыз. Мен бұл жуан жіп болғандықтан, мен 30 ілмек болғанға дейін тоқыдым. Егер сіздер жіңішке жіптен тоқитын болсаңыздар, онда 35 ілмек болғанға дейін тоқисыздар. Мен осы 30 ілмекке дейін көбейтіп тоқып, одан кейін ары қарай 30 ілмекті осынша тоқып алдым. Енді қазір өлшіп қарайтын болсақ, бұл 30 ілмектің жалпақтығы 17 сантиметр болды. Ені 17 сантиметр болды. Одан кейін ары қарай мен ілмек көбейтпей осы 30 ілмекті осынша тоқыдым. Қазір өлшіп қараймыз. 30 сантиметр тоқыдым. Енді осы ұзындық жеткілікті болады. Бұл бандананың төбесі. Енді ары қарай ілмек қысқартып тоқимыз. Жаңа біз басында үш ілмектен бастап, көбейтіп тоққан біз ілмекке енді керісінше ілмектерді азайтамыз. Бірінші ілмек тоқылмайды, одан кейін бұл ілмекті іліп алып, келесі ілмекті тоқып, осы тоқылған ілмектің үстінен тоқылмаған ілмекті асырамыз. Енді осылай ілмектердің барлығын аяғына дейін тоқимыз. Басында біз әрбір үш қатардан кейін ілмек көбейтіп отырғанбыз. Енді керісінше әрбір үш қатардан кейін ілмек қысқартып отырамыз. Мен осылай үш рет тоқып алдым. Ілмек қысқартқаннан кейін болды? Төртінші жол, енді тағы да екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Бір ілмекті іліп аламыздағы, одан кейін келесі ілмекті тоқып, осы тоқылған ілмектің үстінен тоқылмаған бірінші ілмекті асырамыз. Енді ары қарай өстіп тоқи береміз де, әрбір үш жолдан кейін өстіп ілмек қысқартып отырамыз. Бұл қысқартқан жол есептелмейді. Қаз тер шағынан тоққаннан бастап есептейміз. Тер шағынан бір рет, оң жағынан бір рет, тер шағынан бір рет тоқимыз. Содан кейін оң жағына келгенде тағы ілмек қысқартамыз. Енді өстіп, өз бетімізше соңғы үш ілмек қалғанға дейін тоқимыз. Мен соңғы үш ілмек қалғанға дейін тоқып алдым. Енді осы үш ілмекті үш рет тоқимыз. Тоқыман тер шыға бір рет, екі рет, және үшінші рет, соңғы рет. Осылай тоқып алдым. Енді осы ілмектерді жабамыз. Бір ілмекті іліп алып, екі ілмектен бір ілмек тоқып, және бұл ілмекті тоқылған ілмекті.
қағаздың үстінен асырамыз. Мен осылай тоқып алдым. Қазір өлшеп қарайтын болсақ, қанша ұзындығы екен. Тоқсан, 96 сантиметр тоқыдым. Және осылай бүктегенде екі жағы бірдей. Тұр осылай тоқылу керек, бірдей болып. Енді ары қарай төбесін тоқимыз. Міне бұл біздің осы ілмек көбейткен жеріміз, бұл бастаған жағымыз. Тұр осы жерге дейін көбейтіп, ары қарай біркелкі тоққанбыз. Және осы бұл жерден бастап ілмек азайтып тоққанбыз, қысқартып. Енді ме жолдарды санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. 47 жол болды, енді осы 47 жолды үшке бөліп аламыз. Екі шетіне 15 жолдан, және ортаға 17 жол. Енді санаймыз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 жолды қалдырып, енді осы жерден ұзын бізімізді аламыздағы бастап, осылай тұр осы жерден бастап ілмектеріміз. 1, 17 ілмектер баламыз. Бір, екі, үш, төрт, әрбір жарты ілмектен тереміз. Біз жаққа қарап тұрған. Төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, 15, 16, және 17. 17 ілмек іліп алдық, енді бұл жақта да 15 жол қалды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 жол. Енді міне 17 ілмекті оң тоқи береміз де. Соңынан келгенде бір ілмек қосып аламыз. Он жеті ілмек, енді осы жерден бір ілмек қосып аламыз. Және ол ілмекті осылай қаратып, жарты ілмектен аламыз. Сырт жағына қараған жарты ілмектен осылай бір ілмек қосып алдық. Бізде 18 ілмек болды. Енді өстіп, маркер тұрған жерге дейін
Әр жол тоққанда ілмек көбейтіп қосып отырамыз екі шеттен. Қазір екінші жағынан да тура осылай бір ілмек қосып аламыз. Соңғы ілмекті осылай сырт жағынан тоқимыз да міне. Жаңа қалай ілмектердік тура солай бізге қараған жарты ілмектен бір ілмек қосып алдық. Бізде қазір 19 ілмек болды. Екі шеттен бір ілмектен қосып алдық. Енді міне осылай тоқи береміз де соңында тағы да бір ілмек қосып аламыз. Міне тура осы жерден бір ілмекті көтеріп осылай тесік болып қалмас үшін екі ұстап тоқып аламыз. Осылай тоқып алдық. Енді ары қарай да өстіп тоқи береміз де екінші шетінен тағы да ілмек қосып аламыз. Өстіп өз бетімізше міне тура осы маркерге дейін тоқимыз. Немен осылай ілмек көбейтіп маркерге дейін тоқып алдым екі жағын. Осылай тоқылды. Менде қазір барлығы 47 ілмек бар. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46 және 47. Енді ілмек термейміз, ары қарай осы 47 ілмек тоқимыз және де жіпті осылай жанынан алып тоқимыз. Енді осылай оң жағынан да, теріс жағынан да оң ілмектермен тоқи береміз. Және екі жанынан да ілмек жіпті жанынан алып тоқимыз. Енді мен өстіп 7-8 сантиметр тоқимын. Мен осылай тоқып алдым. Енді өлшейтін болсақ. Осы жерден 8 сантиметр тоқыдым. Енді ары қарай ілмектерді қысқартып тоқимыз. Енді жаңа біз басын әрбір 3 жолдан кейін қысқартқанбыз. Енді тура солай. Әрбір үш жолдан кейін қысқартамыз. Четкілмек, четкілмектен кейін осы екілмектен бір ілмекті басында осылай асыру арқылы қысқартамыз. Ал соңында екілмектен бір ілмек тоқимыз. Енді осылай соңғы үш ілмекке дейін тоқып екілмектен бір ілмек тоқимыз. Соңында үш ілмек қалды. Енді осы екілмектен де бір ілмек тоқимыз. Бұл ілмектер өзі солға қарап тұр. Осылай екі ілмектен бір ілмек тоқып, соңғы ілмекті оң тоқимыз. Әрбір үш жолдан кейін екі шеттен ілмек қысқартып отырамыз. Осылай аяғына дейін тоқимыз. Одан кейін оң жағынан бір рет, теріс жағынан бір рет тоқимыз. Мен осылай үш қайтара тоқып алдым. Енді тағы да ілмек қысқартамыз. Бас жағынан тоққанда бірінші ілмекті іліп алып, екінші ілмекті тоқып, осы тоқылмаған ілмекті, тоқылған ілмектің үстінен асырамыз. Ал соңында екі ілмектен бір ілмек тоқып қысқартамыз. Мен басында қалай көрсеттім, тура солай тоқимыз. Енді өстіп өз бетімізше соңғы 17 ілмек қалғанға дейін тоқимыз. Жаңа біз 17 ілмектен бастағамыз. Енді соңында 17 ілмек қалғанға дейін тоқимыз. Енді ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен осылай қысқартып 17 ілмек қалғанға дейін тоқыдым. Менде қазір 17 ілмек қалды. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ілмек. Бұл тоқыманың оң жағы енді ілмектерді жабамыз.
Сай екі ілмектен бір ілмекті оқу арқылы жабамыз. Мен осы ілмектерді жаптым. Енді осы төбесінен аяғына дейін қанша тоқығанымызды өлшеп қарайтын болсақ, не 30 сантиметр тоқыдық. Банданамыз осылай тоқылды. Өте әдемі. Енді манекенге кигізіп қарайтын болсақ, не осылай тоқылды. Осылай келеді. Өте ыңғайлы және мойында жабық. Артынан бір байлап немесе екі байлап қоюға болады. Өте әдемі тоқылды. Бұл банданан осы әдіспен тоққанда өте қолайлы болады. Өйткені күн ысып кеткен жағдайда артын шешетін болсақ, бұл капюшон әрі шарф қысап қалады. Енді бұл видеода түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.